Алматы Ташкент Термез тас жолында жан түршігерлік жол апат тіркелді. Шамамен сағат 21:30-да Kia Optima су жаңа автокөлігі жаяу жүргіншіні соғып мерт қылған. Қатты соққыдан көлік астында қалған азамат бөлшектеніп кеткен. Тіпті қай нәсілді азамат екендігін анықтауға мүмкін емес. Бірақ облыстық полиция департаментінің қызметкерлері қаза болған азаматтың Жамбыл облысының тұрғыны екенін анықтаған. Оқиға Шымкенттен 3-4 шақырым жерден кейін орын алған. Сол себептен де облыстың анықтағанын Түркістан облысының тергеушілер анықтайтын болады. Қатты жылдамдықпен жүріп келген автокөлік сол жерде. Айта кету керек, темір тұлпарды әйел кісі басқарған. Түнгі сағат 11-лер шамасында Молдағұлов көшесіндегі номері 12-ші үйдің тұрғыны 112 пульт арқылы құтқарушыларды шақыртты. Оған себеп пәтер иесі үйіне кіре алмаған, бірақ үйдің ішінде кәмелет жасқа толмаған бала болған. Есікті төмпештеп ашқыза алмаған үй егесі төтеншеліктердің көмегіне жүгінуге мәжбүр болды. Арнайы топ келіп есікті аз ғана уақыттың ішінде ашып берді. Пәтердің есігі ашылғаннан кейін жатын бөлмеде баланың қатты ұйықтап қалғаны анық болады. Сақтық шарасы ретінде құтқарушылар терезелерді ашып, пәтердің ауасын желдетті. Айта кету керек, төтеншеліктер учаскелік инспектордың қатысуысыз мұндай қызмет түрін көрсетпеуге құқылы. Темірлан тас жолында жол көлік оқиғасы болады. Бұл жерде Volkswagen автокөлігін ВАЗ маркалы көлік соғып оқиға орнынан жасырынып қалған. Жәбірленуші тайып тұрған көліктің мемлекеттік белгісін есте сақтап қалғанын айтып отыр. Оқиға басына 102 номер арқылы жол апатына шығу тобы шақырылды. Одан бөлек 2 адам жарақаттанған. Оларға жедел жәрдем бригадасы келіп медициналық жәрдем көрсеткен. Қазір оқиға басынан кетіп қалған автокөлік іздестіріліп жатыр. Заң негізінде оқиға орнынан тастап кету істі қарау кезінде ауырлататын мән-жай ретінде ескеріледі.